Ереке, не болып жатыр? Дайындық болып жатыр. Дайындығын тасташы, не аласың оны? Біздің жоспар пісіп жетіліп тұр. Ана жақтағылардың бәрі добросын берді. Так, стадионды қашан сатасың? Соны сатпай қоюға болмай ма? Не? Не айтып тұрсың сен? Ілияс, тыңдашы. Мына стадион біздің ауылға берілген бір бақ болды. Түф, сен. Жастардың бәрі осында ағылып жатыр. Темекі тартпайды, арақ ішпейді, ұрлық жасамайды, есірткі шекпейді, телефонды да қарамайды керек десең. Спортқа қызығушылық танытып жатыр. Біз оларға бір үміт сыйладық. Үміттерінен айырмайықшы, а? Ерома, мен саған соңғы рет айтамын. Сатасың ба, сатпайсың ба? Жақсы адамсың ғой сен. Сатпай ақ қояйық, ә? Сен не айтып тұрғаныңды білесің бе өзі? Мен осы тірлік үшін ана жақтағылармен арпалысып, енді бәрін дайындап алдына келіп тұрған кезде не айтып тұрсың сен? Ером, мен саған хабарласам, тағы да бір мүмкіндік беремін. Ойлан дұрыстап.